Ассаламу алейкум, арна көрермендері. Так, бізде бүгін кезек жөндеу жұмысы. Бүгін біздер телевизордың подсветкасы қысымында отырық. 4-5 жыл қызмет атқарғаннан кейін новый телевизор, яғни звук шығып, экран көрсетпей қалады. Ол енді барлықтарыңызда болған шығар. Енді ол причинасы, мына светодиодтар, бұның өзінің қызметі бар, аяқталады. Сол 4-5 жыл уақытында сатып алғаннан кейін істен шығады. Бұл барлығы тізбектей жалғанған. Яғни тізбектей жалғанған. Яғни біреуі тізбектей жалғанған. Біреуі істен шықса, барлығы істемей қалады. Яғни бір светодиодтың кесірінен телевизор қап-қараңғы болып кетеді. Себебі бұл тізбектей жалғанған жаңа айтқандай. Ремонтқа барған кезде жаңағыдай тексеріп қарайды. Тексеріп қарағаннан кейін қай светодиод жанып кетті, соны ауыстырады, немесе мынандай етіп мында замыкать етпейді бір-бірін, чтобы бұдан тоқ өте беретіндей смело. Бірақ нагрузка жаңағыдай жайлап қалғандарына кете береді. Так, бұл жағдайда қазір көріп тұрғандарыңыздай, міне біреу, екеу, үшеуін істеп тастаған, төртеуін істеп тастаған, мысалы көріпсіздер. Бұл деген дұрыс емес, негізі новый планка алу керек. Вообще бәрін түгел новый планка алып, тағы осындай планка алып қайтадан жабдықтап новыйды сосын тоқты азайтып бұл туралы отдельный видео түсірермін, яғни тоқты азайту туралы. Бұл арнада айтпақшы бар ондай видео туралы, тоқты азайту туралы видео бар. Енді мен бұған запчасты қарадым, қазіргі уақытта бұған запчасты болмай тұр. Именно осындай планкалар Қазақстан ішінде болмайды. Яғни басқа Алиэкспресстен тағы бір жерден қарап көрдім, бірақ осындай марка жалпы планкалар табылмады. Так, сосын короче енді планка табылмаған жерде жанып кеткен орнына светодиодтар салу шешім қабылданды. Хозяинға да айттым, оған келісіп отыр. Сондықтан қазір мынаны барлығын осы жанып кеткен светодиодтың орнына салатын боламыз. Жетеу дедік қой, сол жетеуінің орнына салып сосын қосып тексеріп қараймыз. Бірақ болашақта да бәрі мына нелер, светодиодтар барлығы уже тозып тұр. Айтылғандай бәрі енді тоқты азайтамыз, енді кішкене ұзақтау жұмыс жасау үшін. Бірақ енді жаңағыдай көп уақыт жұмыс істемейтіні ол белгілі, хозяинға да жеткізілді. Басқа амал жоқ.